Ұлттық киіммен жұмысқа Шыңғырлау ауданында қазақтың ұлттық киімін насихаттауға бағытталған ерекше челлендж басталды. Тың бастаманы аудан жастары қолға алған. Мамандар аймақтағы барлық қызметкерді кем дегенде бір күн кеңсеге қазақы нақыштағы киіммен келуге үндейді. Ұлттық киім ұлтымыздың айнасы. Бөбекжай қызметкері Шыңғырлаулық Ләйла Жолдыбаева осындай пікірде. Сондықтан игі бастаманы бірден қолдаған. Қазақтың ою өрнегімен көмкерілген камзол киіп, бөбекжайға ерекше әдемі болып келген тәрбиешіден балалар көз алар емес. Ұлттық нақыштағы киімімізді және жалпы салт дәстүрімізді насихаттау мақсатында тек қана наурыз айында ғана емес, жалпы аптаның жұма күні киюді әдетке айналдырамыз деген ойдамыз. Бөбекжай қызметкерлерінің шапан, кәжекей, бешпет киіп, әшекей тағып жүргені көпшілікті сүйсіндірді. Тәрбиешілер қазаққа болмысты айқындайтын ұлттық нақыштағы киімдерді ұлыстың ұлы мерекесінде ғана емес, күнделікті жұмыс күнінде де киіп жүруге дайын екендіктерін айтады. Қазақ халқы көне заманнан бері әсем киім киіп ерекшеленіп келген. Киім жай ғана ол бір мата емес, ол бір мемлекеттің тұтастығын, әдет-ғұрпын, салт-дәстүрін көрсететін ғажайып дүние. Біз аудан жастары өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, өскелең ұрпаққа насихаттаудамыз. Ең басы ұлттық киімде тәрбие бар. Қыздарға көрік, ер азаматтарға айбат жігер беретін бұл киім бүгінде үлкен сұранысқа ие. Мәселен, Орал қаласында ұлттық киімдерді ұлықтаған көрме өтіп жатыр. Бұл жерде ежелгі қазақтар киген киімдердің барлық үлгісі бар. Ер азаматтар мен әйелдер, жастар мен жасамыстарға арналған киімдер көздің жауын алады. Заманауи деп айтамыз, бірақ ұлттық бағыттық өнерден таймай, қазіргі заманға сай етіп тігілген киімдер. Сондықтан осы киімдерді әр жыл сайын біздер дәстүрге айналдырып өткізгіміз келіп отыр. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында дизайнерлер қауымдастығы құрылған. Оның құрамында 60-қа жуық сәнгер бар. Шығармашыл жастар қазақ халқының киім-кешегін бүгінгі заман ағымына бейімдеуге тырысып бағуда. Себебі күнделікті тұрмыста ұлттық киімдердің аясы тар. Бұл көрменің ішінде 8 дизайнердің жұмыстары көрсетілген. Өзіміздің қаламыздың әр дизайнердің өзінің көз қарасы, бағыты әр түрлі, сондықтан әр туынды өзінше ерекше. Сән әлемінде ұлттық киімдердің үлесі артып-ақ келеді, бірақ өңірде оларды тігетін мамандар көп емес. Отандық киім үлгілерінің аясын кеңейтуге үлес қосып жүргендердің бірі Сәуле Сарманбекова. Вышивание қол өнері бар, и роспись ткань, и матаға сурет салып. Сосын кейбіреулер основном сұрайды, мына именно тігінші қыздар сұрайды, модель сурет салып үйретесіз бе деп. Сол основном сұраныс мына қыз ұзатуға болады, основном наурыз кезінде болады. Бүрмелі көйлек, оюлы қамзол, шапан – бұл қазақ халқының болмысын айшықтайтын ұлттық киімдер. Осылайша біздің облыс қазақлықтың қаймағы бұзылмаған өңір екенін тағы бір паш етті. Гүлсара Марат, Айбат Расул, Талғат Мұратбаев, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.